Сәлем, достар! Салам алейкум. Бізде кешкі ас. Анель шыдамай бекон жеп жатыр, хотя ана жақта тамақ Мен пісіріліп Дикий жатыр. Данияр Дарабоз күніне 10 Биг Баун жеймін. Мен белый бека. Не, қандай? Мен Дикий Данияр Дарабоз күніне 10 Биг Баун жеймін. Биг Баун емес, Биг Бун ғой. Биг Мен Баун. белый бека күнде күніне 10 сэндвич. Кетші, сен белыйсың ба, не? Жоқ, негрмін ғой. Мен негр бека. Ой, негр манға. Мен өзіме осындай Мен салат негр істедім. манты. Мен негр манты күніне 10 сэндвич жеймін. Қазір ана жақта тамақ пісіп жатыр. Қазір көрсетейін. Ой, тамақ пісіп жатыр. Осыны істейміз кешке ужинға. Короче, бізде столдың үсті осындай бардак болып жатыр. Оны Анель жинайды. Қараңдар, бізде Всегда. сыр сияқты что-то. Бірақ та ыдыстарды өзім жуамын дедім. Америкаға тек қана жинап қойсын дедім. Мансұр, неге сабақ оқымаймыз? Оқып біттім мен уже. Оқып біттің ба? Математика. Бізде, короче, мынау новый кухонный гарнитур. Мына жерде енді ана несі, духовкасы тұр керек, ана жерде плиткасы. Мына жерге әлі фартук істелінген жоқ, өйткені ана жерден ток өткізу керек. Фартукты, соны қалай істейтінін білмей тұрмын. Алдында кішкентай кухонный болған, түк сыймайтын да. Енді қазір, міне, сіздерге көрсетіп кетейін. Осындай күшті, бәрі сыйып Менде тұр. вообще тері ағып жатыр. Че, міне, осындай. Әлі полкалар пустой. Мына жерде біздің мармелад, андай мындай кофе, тәттілеріміз тұр. Мына жерде біздің кексіміз, а, печеньеміз қалып қалыпты. Оны мен ұмытып кеттім вообще. Мына жерде тарелка астында ұндар, сосын қант, оқтау, солар. Мынау пустой бізде, мына жерде духовка тұрады. Мына жерде орамалдар. Мына жерге енді мындай қасық, вилкаларды қоятын лоток алу керек. Содан Каспидан заказ беремін. Заказ бергеннен кейін сіздерге көрсететін боламын. Жаңа мен тамақ істегенмін. Ертең мына жерге не келеді? Сушка келеді, қойып қоятын. И вот мынау пустой тұр. Мына жерде бізде мусорный пакеттер тұратын, мусор тұратын. Міне, осылай. Ал мына жерде дәрілер тұрады. Мына жақта андай не, қант, күріш, шай, май, приправалар. Алтын күзге поделка істейін деп жатырық. Иә. Жаңа барып, бізде пластилин Мансұр, Мади, Мансұр қолданбайды ғой бізде. Мансұрға пластилин алып келдік. Пластилин, картон, Иә. туалетный Сосын бумага, туалетный бумага емес, мынадай клей. Пияз. Сосын Сосын мынадай клей, поделка істейміз. Сосын пенал, Кім угадает, мынау не екенін? Сосын пенал, Қазір суретін қалдырып кетеміз, а сіздер комментарийға жазыңыздар. Сосын Кім деп пенал, ойлайсың? Сосын қайшы. Қандай персонаж бұл? Мен білемін. Бізбен бірге болыңыздар. Қазір бірге поделка істейтін боламыз. Мансұр ертең ведущий болады алтын күзде. Мен ғана емес. Айлин деген қыз екеуі. Айлин емес. А, Алина, а, Алина, кешірім сұраймын, Алина. Сол сөзін жаттадың ба? Иә. Молодец, салма аузына. Қазір жасаймыз. Еманан қараңдар. А Мына жерде сіздер не жасадыңыздар? Қандай поделка істедіңіздер, айтып отырыңыздар. Сосын мен сендерге бір нәрсе көрсетейін, мына қараңдар, мына қарап тұрыңдаршы. Удю, видю, уи. Мынаны апара салатын алдым осыны. Көрсетемін фокус. Біз сендерге қазір профессионалдарды көрсетеміз. Мына қараңдар. Мансұрдың жанына отырып алайық. Е, отырып алайық. Мына қараңдар. Салам Мына бізге картон алейкум. керек болар. Башкам. Шуламаш, Мансұр. Шоңыш. Шуламаш, пожалуйста. Ойбай, Жартысын кесіп тастаймыз ғой, иә? Вообще бізге картон керек емес. Неге? Ана терезенің алдына қоясыңдар ғой. Картон керек қой, иә, өйткені ананың басы ауыр. Басы ауыр, иә, ана. Қазан бас қой. Ой, біз ашып қойыппыз ғой. Короче, поделканы Мансұр емес, мен өзім істеп жатырмын. Мен көмектесіп жатырмын, оларға бір нәрсе алып беріп жатырмын. Қасында ызыңда жүр. Жоқ, алып беріп отырмын. Бүкіл Анельден бастап. А? Бүкіл Анель бастап. Да. Мен Отвлекает, да? Отвлекает деп сөз жетті. Отвлекай. Иә, отвлекает. Қараңдар, мен саусақтарымды қыстырып алдым жаңа. Ай, ай деп айырылдым. Мен мынаның атын Дино деп қоямын. Мені любимый мультигім Сәби болған. Анда, короче, бір адам болады, Сәби болады, Дино болады и робот болады, қол колбаса. Мансұр, сен көрініп тұрған жоқсың, сен камераға. А, ой. Короче, анда Сәби болады, тағы бір адам болады. Еще бір Дино деген динозавр болады. Сосын барып анда бір робот болады, қолы колбасаға ұқсап. Өз зарядка болады. Так, әкел, мен соткамды алып кел. Мама, Қараймын. мынаған кар. Біз поделкасы. Опа, мен көздерім істеп отырмын. Білмейміз, бірақ та не болатынын. Әйтеуір бірдеңені қысып жатыр. Мама анда үйін жасап отыр, тұратын зарядкасын. Зарядкасын? Үйін, короче. Ұйықтайтын зарядка бар ғой, зарядкасын істеп жатыр. Мама істеді. Поделка. Мама, қоңыршы. Что-то біздікін дұрыс. Мынау французский ғой, мынау что-то. Мынау. Аузы қисық болып кетті. Иә, аузы қисық болып кетті. Мама, сені қоямыз ба? Жапырақтарды. Жоқ. Міне. Вот где этот красавчик получился? Оны істеймін, үшеу қылдырып, да? Мына жоқ, анда горшок сияқты істейсің ғой, короче. Үшеу өсіп. Блин, мынау қиын екен. Мансұр, көрсетіп жүрші енді осыны. Істеу керек. Ой, мына қайсысы қой? Міне, мына. Мында сені істеу керек, короче. Бұл енді малышқа. Вроде получается. Сендерге бір нәрсе көрсетейін ба? Криштиану Роналду. Ки, мынау әдемі шықты. Міне, біз келдік. Вроде бы ұқсап жатыр. Кішкене ұқсап жатыр. Ё-моё. Кішкене ғана, всего лишь. Жоқ. Ұқсайын деп жатыр. Мансұр бізде осылай сіріңке жағып үйренді. Сіріңке жағуға болмайды. Үлкен адамның. Мынау кімге ұқсап тұр? Гарамарарам. Қараңдаршы. Мынау біздің поделка. О, кімге ұқсайды? Короче, мынаны біз қазір холодильникке қойып қоямыз. Өйткені мынау пластилиндары еріп жатыр. Пиязбекке ұқсайды ғой, Пиязбек. Пиязбек. Мына персонажды қалай деп айтушы еді? Гарамарарам. Ұмытып тұрмын. Қазір оны ютубтан қараймыз. Е, мынаны қарасай. Гуглдан. Мынаны қараңдар. Мансұр, кім істеді деп айтасың? Мен істедім. Кет. Ойлайтын. Мама істеп берді. Жоқ, Мансұр істеді деп айтамыз. Молодец, Мансұр. Мансұр маған клейді ерітуге көмектесті. Бізде андай клейдің Не, мама, пистолеті мама. жоқ. Сосын осылай ерітіп, мына жағына бәрін осылай клей септік. Енді неудачно шықты, жарайды. Ладно, қалып не құлап қалмаса болды өзі. Астын клеить етті. Мама. Осындай болды. Мына Бұны қараңдар. терезенің алдына, столға қойып қояды. Осылай таныстырды. Артын ештеңе істеген жоқпыз, осылай. Мынаны қараңдар, мынаны қараңдар. Алды көрінсе болды ғой. Мынаны қараңдар.